Биыл Ресей астанасында Наурыз мерекесі кең көлемде тойланатын болды. Халықаралық мәртебе алған ұлық мерекені Мәскеу үкіметінің қолдауымен иісі түркі баласы бұл жолы бірлесіп өткізеді. Бұдан бөлек Мәскеудегі қазақтар қазірдің өзінде бірін-бірі құттықтап мәре-сәре болып жатыр. Ұлттық болмысы мен дәстүрін берік ұстанып отырған қандастарымыздың отбасында Наурызды қалай қарсы алатынын көріп қайтқан тілшіміз Нұртас Сұлтанұлының репортажы. Оразгүл Ескендірқызы мәскеулік қазақ, өнегелі отанасы бүгін таңертеңнен бастап ас үйден шықпай Наурызға дайындалып жүр. Бұл үйде ыдыс аяқтан бастап киіз үй сияқты арнайы жабдықталған қазақы бөлмеге дейін бар. Мәскеудегі қазақтар мереке қарсаңында осы шаңырақта бас қосып бір-біріне ұлыс оң болсын айтуда. Біріншіден бізде Наурыз көже қазір ет. Сонымен столда өзіміздің дастарханымызда тоқаш, бауырсақ дейді ғой, жентіміз бар, қазымыз бар, өзбек нелерімізден үйренген самсаларымыз бар. Сол дайындықты қылып, қонақ күтіп жатырмыз бүгін. Ұлыстың ұлы күні барша қазаққа ұлық мереке. Бұл қағиданы ресейлік қандастарымыз қатаң ұстанады. Салт дәстүрмен ұлттық болмысы да жоғалтпауға барын салып бағуда. Соның арқасында алып шаһардағы 15 миллион халыққа жұтылып кетпей, бір шаңырақ астында, бір дастархан басында қазақтың жаңа жылын қарсы алып отыр. Жылдан жылға осы мейрамды күтеміз. Не үшін осы мейрамда біз өзіміздің осы ұлттық дәстүрлік басқа да мынау тағам жасау жағын бәрін мына өсіріп атқан ұл перзенттеріміз, қыздарымызға көрсетіп, олар ертеңгі күнде осы көргенді, ол Наурыз мейрамды қалай күту керек, қандай тағам жасау керек, бәрін кішкентай осы кішкентайында көрсе, ертең олар бізден көргенін істейді деп ойлаймыз. Бармасаң, келмесең, жат боласың. Сол себепті мәскеулік қазақтар жиі бас қосады. Бүгін шағын құрамда кездескенімен нағыз мереке әлі алда. Биыл Ресей астанасындағы барлық түркі халықтары бірігіп, атақты Лужники стадионында Наурызды кең көлемде тойлағалы отыр. Мәскеу деген шынын айтқанда қазір көріп отырсыздар, мына мэрияның қатарына қойып отыр. ЮНЕСКО биыл қабылдады Наурызды керек десеңіз. Сөйтіп оның өте үлкен бір мейрам екенін бүкіл дүниежүзі мойындап отыр. Сондықтан да мына тоғыз жолдың торабы дүниенің орталығы, бүкіл дүниежүзінің бизнес орталығы, мәдениет орталығы Мәскеуде қазақтың Наурызы бір үлкен дүниежүзілік деңгейде тойланайын деп отыр. Бар қазақ бір қазақ. Шеттегі қандастарымыз қайда жүрсе де атамекенге табынады, сағынады. Нұртас Сұлтанұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден.